Бүгін біз Тока-Бока ойнайтын боламыз. Ал кеттік, бастаймыз. Мен әйтеуір дегенде келдім ау. Бүгін не нақ бос біреу келе ма, не? Танысып қойыңдар, бізде бүгін осындай қыз келді. Бұның аты Шұғыла. Шұғыла. Ал, Шұғыла, отыр мына жерге. Аха, рахмет. Бізде 45 минут өткеннен кейін. Туф. Ана қыз анаған ұқсайды екен, иә? Барайықшы, жүріңдерші. Охо, мынау сенің егізің бе? Жоқ, ол менікі емес, егізім емес. Жіберіңдерші, мен кеттім. Ту, ана қыз да бір тегі. Ту, бізді жіберіңдерші, бар. Жаңағы қыздан ұят болды ол. Мен сәлем, сәлем. Сенің атың кім? Менің атым Шұғыла. Менің атым Әйгерім. Жарайды, мен қазір мынаны қойып келейін. Аха, қойып кел. Мына очкиімді қойып келейін. Жарайды, болды. Жүр, екеуміз бірге қыдырайық. Мына жақта қыдыратын не бар десейші? Ештеңе жоқ. Мен туалет соны кірейін. Жарайды, сені күтіп отырайын. О, мен болдым. Жарайды, мен қолымды жуып алайын. Жарайды, иә, кеттік. Мына жақта ештеңе жоқ қой. Жарайды. Мен онда үйіме кеттім. Тоқташы. Не болды? Қазір, тоқта. Мына қызды телефонға түсіріп алайын. Болды, түсіріп алдым. Болды, түсіріп алдым әйтеуір дегенде. Ал енді осы қызды ата-анама көрсетейін.